Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Елбасы бас прокурор мен ішкі істер министріне Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Денис Теннің өліміне байланысты істі ерекше бақылауға алуды тапсырды. Сондай-ақ тергеу шараларының егжей-тегжейлі әрі объективті жүргізілуін қамтамасыз етуді жүктеді. Ал тергеу барысын президент әкімшілігінің басшылығы тұрақты бақылауы тиіс. Полиция Денис Теннің өліміне қатысты екінші күдіктінің суретін жариялады. Қазір тәртіп сақшылары Қызылорда облысының тумасы 24 жастағы Арман Құдайбергеновті іздестіріп жатыр. Күдікті орта бойлы, арықша келген, үстінде қара жейде, сұр джинсы, қара аяқ киімде болған. Алматы қалалық ішкі істер департаменті экранда көрсетілген адам жайлы қандай да бір мәлімет білетіндерді полицияға хабарласуын сұрайды. Ал қолға түскен бірінші күдікті Денис Теннге қастандық жасаған мойындаған. Қыршын кеткен жас спортшымыз Денис Теннің қазасына Вашингтон тұрғындары да қайғырып көңіл айтты. Онда Қазақстан елшілігінің ұйымдастыруымен дара спортшының рухына тағзым ету рәсімі өтті. Мәнерлеп сырғанаудан Қазақстанның үш дүркін чемпионы 2010 жылдан бері Калифорнияда тұрып, Лос-Анджелесте жаттығып келген еді. Жырақта жүрсе де барлық байқауда Қазақстанның атынан өнер көрсетіп, өз елінің патриоты болған нағыз ер азамат еді, дейді жиналғандар. Для нас сегодня очень тяжелый день. Біз үшін бүгін ауыр күн, қазақ ел үшін, барлығымыз үшін қымбат адамды жоғалтып алдық. Бұл орны толмас қасірет, Денистің туған туыстарына, жақындарына тек сабыр берсін. Айтарға сөзім жоқ, жаны жәннатта болғай. Мәнерлеп сырғанау спортының хас шебері Денис Теннің қайғылы қазасы сыр жұртшылығына да ауыр тиді. Бүгін мұз айдыны спорт кешенінде даңқты спортшыны еске алу митингі өтті. Жаһандық додаға 16 жасында қатысып, ерлер арасындағы ең жас спортшы ретінде жұрттың жадында қалған Денис Тен 2013 жылы әлем чемпионатының күміс жүлдегері атанды. 2014 жылы қысқы олимпиада ойындарының қола медалін еншіледі. Бірнеше мәрте халықаралық турнирлерде топ жарды. Әлемдік ареналарда еліміздің мерейін тасытқан спортшының талантына бас иетін жұртшылық оның суретіне гүл шоқтарын қойды. Спортшының жеңісті жолын үлгі еткен бір топ жас мұз үстінде өнер көрсетті. Денис Тен ұлы спортшы. Ол Қазақстандағы мәнерлеп сырғанау спортының негізін қалады десекте болады. Ол Сочи олимпиадасының бірден бір жүлдегері. Осы жеңісі біздің елімізде мәнерлеп сырғанау спортының дамуына үлкен серпіліс әкелді. Оның қазасы өте ауыр тиді. Бүгін көптеген адам жиналып, Денисті еске алып жатыр. Біз оны ешқашан ұмытпаймыз. Бүгін шымкенттіктерде мезгілсіз бақилық болған Денис Теннің қазасына қайғырып, мұз сарайының алдына жиналды. Саңлақ спортшының жанкүйерлері мен жанашырлары құйрықты жұлдыздай жарқ еткен жас талантпен қоштасып аза тұтты. Қара жамылған халық Денистің ата-анасы мен туған туысқандарына көңіл айтып, қайғыға ортақ екендіктерін жеткізді. 25 жыл ғана ғұмыр кешіп, бүкіл қазақтың көмірінде айналған Денис Теннің есімі ел есінде мәңгі сақталады. Сондықтан болар марқұмның құрметіне арналған жиынға оңтүстіктің ең жас спортшыларына дейін келіп, гүл шоқтарын қойды. Көпшілік олимпиада жүлдегерінің жарқын бейнесін еске алып, рухына тағзым етті. Я хочу сказать, что Денис Тен. Ол өзінің 25 жылдық қысқа ғұмырында тек өзін ғана емес, бүкіл қазақ елін әлемге әйгілеп кетті. Оның аты тәуелсіз Қазақстанның тарихында алтын әріппен жазылатын болды. Оның алдыға қойған мақсат жоспарлары көп болатын, амалғанша айырылып қалдық. Бір нәрсе анық, Денис өзінің отаны Қазақстанды жан тәнімен сүйді. Оны мақтан тұтатын. Мой лучший кумир. Ол менің кумирім. Мен Дениспен әрдайым мақтанамын. Ол қатысқан барлық олимпиадаларды қарап отыратынмын. Денистен менің жүрегімде мәңгі сақталады. Еліміздің бір туар ұлы Денис Тенді еске алу үшін ақтаулықтар орталықтағы мұз айдынына жиналды. Талантты ұлдың мезгілсіз қазасы бүкіл ел халқының қабырғасын қайыстырып кетті. Оны еске алып қоштасу шарасына жаста кәрде келді. Белгілі спортшылар мен қоғам белсенділері де осы жерде. Денис ағаларын үлгі тұтып өсіп келе жатқан жас спортшылар мәнерлеп сырғанаудан жаттығулар орындады. Ал жиналғандар олимпиада жүлдегерінің суретіне гүл шоқтарын қойып, чемпионды бір минут үнсіздікпен еске алды. Барлық олимпиада ойындарын көріп, тақымызды қысып, сол үшін
жанкүйер болып балет еткен болатынбыз. Өзі ұлты басқа болғанмен жүрегі қазақ деп соққан, Қазақстанның батыры болатын, чемпионы болатын. Қазақ қана қастандық па білмедім, 25 жас бар болғаны сүргенің. Кешір бізді чемпионы қазақтың көз алдымда жымиғаның, күлгенің. Туын көкке желбіреткен ереді, қазағымды елжіреткен середі. Қуанышқа тол болған құшағын қас біреулер салып кетті пышағын. Денис Тенмен қоштасу рәсімі 21 шілде күні сағат 10-да Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында өтеді. Жалғастырамыз. Адвокаттар енді міндетті алғашқы жарна төлемейді. Өйткені бірер күнде елімізде жаңартылған адвокаттық қызмет және заң қызметі туралы заң жобасы күшіне енеді. Бұған дейін бұл қызметті бастау үшін 1 миллион теңге көлемінде жарна төлеу керек болатын. Мұндай қомақты сома көп мамандар үшін қолбайлау болды. Журналистерге сұхбат берген Әділет министрлігі өкілдерінің айтуынша, жаңа құжат қабылданғалы еліміз бойынша 100-ге жуық заңгер өтініш беріп қойған. Олардың дені жас мамандар. Заңның тағы бір жаңалығы бұл мұқтаж азаматтар тегін заңгер қызметіне жүгіне алады. Бұл жай тегін кеңес емес, процесті бастан аяқ өткізуге көмек. Алайда бұл қызмет түрі заңгерлерге міндеттелмейді. Ал көлемін республикалық адвокаттар алқасы өздері анықтайды. Министрлік өкілдерінің айтуынша шетелде ақылы қызметпен қоса тегін көмек көрсеткен заңгер. Бұл мәжбүрлі емес, өз еркімен көрсетіледі. Қай азаматтарға заң біздің қолданыстағы заңнама мен жеңілдіктер көрсетілген, белгіленген, сол азаматтар осы 6 айдың мерзімінде құжаттар ресімделіп, келісілетін құжаттар Әділет министрлігімен келіскеннен кейін осы ендігі жылдың қаңтар айынан бастап жүгіне алатын болады, жергілікті жерлердегі адвокаттар алқасына жүгінеді. Жыл басынан бері 200-ге жуық мемлекеттік қызметкер әдептілік кодексінің нормаларын бұзды. Олардың 30-ы жұмыстан шығарылды. Бұл туралы бүгін мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттікте өткен комиссия жиында айтылды. Жауапқа тартылғандардың басым бөлігі оңтүстік және шығыс Қазақстан облысының мемлекеттік қызметкерлері. Статистикалық мәліметтерге үңілсек, 2015 жылмен салыстырғанда мұнда оқиғалар саны 40%-ға төмендеп отыр. Бірақ қоғам тарапынан түсетін шағымдар көбейген. Былтырғы жылғы сауалнаманың өзінде көрсеткендей, және де биылғы жылдың агенттікке келіп түскен шағымдардың өзінде санының өсуі де айтып отыр. Биылғы жылда агенттіктің тарапына келіп түскен азаматтардан келіп түскен арыз шағымдардың көлемі былтырмен салыстырғанда 45%-ға өсіп отыр. Сондықтан осы азаматтардың осы шағымдарының арқасында ол жердегі әрбір мемлекеттік қызметкердің тарапынан болып отқан бұзушылықтар ешқайсысы жасырын қалмай отыр. Елімізде жыл басынан бері 200-ге тарта адам суға кетті. Олардың 65-і бала. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингі барысында ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин мәлімдеді. Оның айтуынша, биыл су қоймаларында 360-тан астам адам зардап шеккен. Қайғылы оқиғалардың басым бөлігі Алматы, Шығыс Қазақстан және Түркістан облыстарында тіркелді. Оған басты себеп жүзе білмесе де суға түсу, балық аулау ережелерінің сақталмауы, кішкентай балаларды қараусыз қалдыру және мас күйінде шомылу дейді министрдің орынбасары. Осыған орай биыл елімізде алғаш рет профилактикалық жұмыстар үшін еріктілер тартылып отыр. Сегодня проведено с волонтерами свыше 2000. Барлығы 2000-нан астам ерікті осы жұмыстарға тартылды. Бүгінде бұл бағытта 330 акция өтті. Бұдан бөлек 200 бейне материал әзірленіп, 123 мың үгіт қағаздары таратылды. Мұндағы басты мақсатымыз халықты жан-жақты хабарлар ету, сақтық шараларын түсіндіру. Шетел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Ақш-тың Миссури штатындағы Тейбл Рок көлінде аң аулауға арналған қайық апатқа ұшырап, 11 адам қаза тапты. Тағы 5-еуі табылмай жатыр. Жарақат алған 7 адам ауруханаға жеткізілген. Қайықтағылардың қалғаны аман есен құтқарылды. Оқиға кезінде су көлігінде 31 адам болған.
қазір апаттың себептері анықталып жатыр. Алдын ала болжамға қарағанда оқиға кезінде бұл ауданда аяқ астынан дауыл соғып көлде толқын көтерілген. Қазір іздестіру құтқару операциясы жалғасып жатыр. Сеул соты Оңтүстік Кореяның бұрынғы президенті Пак Кын Хені тағы да екі қылмыстық іс бойынша кінәлі деп танып, өтеп жатқан жазасына тағы 8 жыл қосты. Сонымен қатар 2,191 миллион доллар айыппұл салды. Бұл туралы Йонхап агенттігі хабарлады. Осыған дейін экс-президент сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар, билікті теріс мақсатта пайдаланды және коммерциялық компанияға заңсыз көмектесті деген айыппен 24 жылға сотталған болатын. Пак Кын Хе осы жолғы соттың қорытынды отырысында қатысудан бас тартты және өзіне тағылған барлық айыпты жоққа шығарды. Ол бұған дейінгі кінәлерін де мойындамай келеді. Айта кету керек, ол 2013-2017 жылдар аралығында Оңтүстік Кореяның президенті болды. 2017 жылы Оңтүстік Кореяның конституциялық соты Пак Кын Хені бір ауыздан президент қызметінен босатқан болатын. Шығыс Қазақстан облысында антитеррорлық оқу-жаттығу шаралары өтіп, өңірдегі қауіпті саналатын ірі өндірістік нысандарда болуы мүмкін террорлық актілердің түрлі сценарийлерін пысықтады. Онда оқиғаны хабарлау жүйелерінің жұмысы және жедел әрекет ету шаралары іс жүзінде көрсетілді. Құзырлы органдардың оқиғаны алдын алу және салдармен күресу кезіндегі өзара іс-әрекеттеріне ерекше мән берілді. Оқу-жаттығу барысында шартты түрде террорлық қауіптің қызыл деңгейі жарияланып, арнайы жасақ содырларды тізе бүктіріп, тұтқындарды босатты. Өскеменде өткен күзде ғана қолданысқа берілген көп қабатты тұрғын үй сапасыз салынған. Күн өткен сайын кем-кетігі көбейіп барады. Осылай деп шағымданған үй тұрғындары жауапты орындардан кемшіліктерді жоюды сұрап отыр. Пәтердің ішіндегі ыстық су ағатын құбырды тұрғындар жамап жасқап әрең қолданып жүрміз дейді. Ал үйдің ауласында аяқсыз қалған шаруа өз алдына бір төбе. Есенберлин көшесіндегі 23 үйдің тұрғыны Анар Қуантаева жаңа пәтермен кіргелі күн сайын бір кемшілік шығады дейді. Әсіресе қыс бойы ыстық су ағатын құбырмен алысып әуре болыпты. Температураны көтермеген кәріз қайта-қайта ісініп майыса берген. Ыстық су мына пластикалық құбырдан өтіп жатыр. Міне қыс бойы ісініп жарылып кете жаздады. Суды неғұрлым көп ағызсақ, бұл да соғұрлым майыса түседі. Қай күні күйіп қалар екенбіз деп қорқып шықтық. Баспана ат үсті салынған деген тұрғындардың көрсетері көп болды. Солардың бірі жыл өтпей жатып, арсыйып, ажырап бара жатқан жер төлінің төсеніші. Маңайды көріктендірумен балалар алаңын жарақтауда ұмытылған. Әр жерден қаздайып тұрған қазықтарды құрылысшылардың кімге қалдырғаны белгісіз. Ал үйді сумен қамтудың жыры бір бөлек әңгіме. 21-ші ғасырдың көп қабатты бұл үйіне ауыз суда, ыстық суда сорғымен тартылып жіберіледі екен. Сорғы істен шыға қалса, тіршілік нәрде тоқтайды. Жұмысқа таңертең 7-ден кеткенде кетемін, кешке 6:30-де келемін. Мен келгенде суық су болмай қалады. Жұмысқа кеткенде тағы болмай қалады. Сорғы 24 сағат жұмыс істейді. Сондықтан бұл жүктемеге шыдамай жиі істен шығады. Оның құрылғыларын ауыстырып қайта іске қосуға біршама уақыт керек. Үйді салған мердігер компания тұрғындардың шағымын жаңа естіп отырмыз деп таң қалды. Енді олар көрсетілген кемшіліктердің тізімін жасамақ. Бүгінгі күні менің қолымда сол шағымның тізімі жоқ. Тізімін берсе, біз жедел шара қолданамыз. Құрылыс сапасы салынды деп айта алмаймын. Құрылыс сапалы салынды. Бұл проект жобалық материалдармен салынды. Осылайша жауапты мекеме олқылықтарды алдағы 1-2 апта ішінде жоямыз деп уәде берді. Айта кетейік, бұл тұрғын үй қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы шеңберінде бой көтерген. Өскеменнен Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, хабар 24. Ертеңнен бастап, елордадағы қоғамдық көліктерде қолма-қол жолақы құны 180 теңгеге қымбаттайды. Алайда астаналық ата-аналардың өтініші бойынша 7-15 жас аралығындағы балалар үшін жүру ақысы 40 теңге болып қала бермек. Бұл туралы бүгін Астана ЛРТ компаниясының басқарма төрағасы Бекмырза Егенбердиев хабарлады. Дегенмен арнайы көлік картасын қолданатын жолаушылар бұрынғыша 90 теңгеден төлейді. Осы орайда апта басынан бері Астра картасын сатып алушылар саны күрт өскен. Жанармайдың қымбаттауына байланысты шығар, бірақ халыққа ол кішкене ауырлау болады деп ойлаймын, қымбаттаған. Карточкамен ыңғайлы, пересадкамен тұрасыз да үлгеремін.
мен үш пересадкамен барам. Үкіметтен қамқорлығына сондай риза болам да. Себебі біз неше жыл істедік еңбегіміздің жемісін осы карточка арқылы көріп жүрміз деп ойлаймын. Сондай ақ жолаушыларды отырғызу мен түсіру ережесі де өзгерді. Халықаралық тәжірибеге сәйкес енді қалалық бағдардағы автобустарға тек алдыңғы есіктен ғана кіру қажет. Және жолақы төлемі мен электронды валидацияны көлік құралына кірерде жасау керек. Ал билетсіз жүретін жолаушылар анықталған жағдайда оларға 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бүгінде қала бойынша көлік картасын сататын 6 мамандандырылған касса, 30 терминал мен 51 сауда нүктесі жұмыс істейді. Соңғы 2 күн ішінде шамамен 16500 көлік картасы сатылған. Егер жыл басында электронды төлем жүйесін қолданушылардың үлесі небәрі 5% болса, бүгінде 50%-ке жеткен. Барлықтарыңыз білетінде 21-ші жылдан бастап біз сараланған тариф енгізіп отырмыз. Жалпы түсініп кететін нәрсе, бұл баға көтеріліп жатқан жоқ, баға сараланып жатыр. Барлық адам көліктік картаны қолданса, сол бұрынғы тарифтер қала береді. Тек бізде экспресте баға кішкене өзгеріп отыр. Маңғыстау облысы елге құйылған инвестиция көлемі бойынша үздіктер қатарында. Шетелдік инвесторлармен үздіксіз жүргізілген келіссөздердің арқасында жарты жылда аймақ экономикасына 256 миллиард теңге құйылған. Бұл өткен жылдың осы уақытымен салыстырғанда 6%-ға жоғары. Өңірде ірі 4 зауыттың құрылысы басталды. Биыл тағы Ұлыбритания, Үндістан, Франция, Испания сияқты әлемнің әлеуетті 10-нан астам елінің инвесторлары өңдеу, көлік логистикасы, құрылыс және ауыл шаруашылығы салаларына қаржы құюға дайын. Жыл соңына дейін 267 миллиард теңгенің ірі 4 жобасы жүзеге асырылады. Осылайша тағы 12200 адамды жаңа жұмыс орнымен қамту көзделіп отыр. Мәселен, Қытай инвесторлары құрықта су тұщыту зауытын салса, ағылшынның қалталы азаматтары Ақтауда тұтас эко қалашық тұрғызбақ. Жеке тұрғын үйлер, демалатын орындар және де сауда саттық орындары қарастырылатын үлкен бір микрорайон шағын аудан деп айтса да болады. Ол жердің көлемі бір 100 мыңнан астам халыққа арналған. Бұл жердегі ерекшелік жаңа экспо аясында өткен осы жаңа технологияларды энергия көздерін үнемдеу, су тұщытудың жаңа түрлерін пайдалану, үйлерді жылытудың жаңа технологияларын пайдалану жобалары қарастырылмақ. Құрметті көрермен, жаңа ғана келіп түскен шұғыл ақпарат. Қазақстан президентінің баспасөз хатшысы Айдос Үкібай Қазақпарат тілшісіне белгілі спортшы Денис Теннің қазасын елбасының қалай қабылдағаны туралы айтып берді. Оның айтуынша, мемлекет басшысы жас әрі талантты. Қазақстан мен әлемнің сүйіспеншілігіне бөленіп үлгерген, болашағынан зор үміт күттірген Денис Теннің бақилық болуын ауыр қайғымен және зор күйзеліспен қабылдады. Президент Қазақстанда мәнерлеп сырғанаудың негізін қалаған және еліміздегі спорттың дамуына зор үлес қосқан Денистің жақындары мен туыстарына көңіл айту жеделхатын жіберді, деді Айдос Үкібай. Сонымен бірге Нұрсұлтан Назарбаев жастарға үлгі бола білген тамаша ұлды, өз елінің нағыз патриотын тәрбиелеп өсірген Денис Теннің ата-анасына қоңырау шалып көңіл айтқан. Мемлекет басшысы Денистің мезгілсіз дүниеден өтуі жақындары мен туыстары үшін ғана емес, тұтас мемлекет үшін орны толмас қаза екенін жеткізді. Мәнерлеп сырғанаушының ата-анасына көңіл айта отырып, президент қылмыскерлердің жазасыз қалмайтынын баса айтты, деді елбасының баспасөз хатшысы Айдос Үкібай. Жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облыстық тарихи өлкетану мұражайы баға жетпес құнды жәдігермен толықты. Қазақ халқының бір туар азаматы, серілердің серісі, атақты дарын иесі, әнші, сазгер, ақын Мұхаммед Қанапия Шақшақовтың шекпені табылды. Осыған байланысты қазір мамандар зерттеу жұмыстарымен айналысып жатыр. Олардың айтуынша, аталған шекпенді 1846 жылы аға сұлтан болған Ерден Сандыбайұлы 8 серіге сыйға тартқан екен. Кейін уақыт өте келе Мұхаммед Қанапия Бахрамұлы оны Қарағанды облысындағы өзінің жан жолдасы Жиенәлі Досқожаұлының иығына жауыпты. Содан бері оның ұрпағы құнды дүниені көздің қарашығындай сақтап келген. 170 жылға жуық уақыт өтсе де түйе жүнінен тоқылған жәдігер қазғалтында. Бұл жәдігердің құны жоқ десе болады. Мынау сегістерінің иығында болған, сегістерінің иісінген дүние.
Сондықтан бил серінің 200 жылдығын атап өтіп атқанда, бұл өте зор бағасы жетпейтін сыйлықтарға болады. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, арнамыздың эфирінде амандықта қайта жүздескенше.